Жақында Қабанбай Батыр көшесі мен Сейфуллин даңғылының қиылысында орналасқан үйдің тұрғындары дабыл қағып полицияға хабарласты. Олар бейтаныс кісі тапаншасын шығарып алып, өзге біреумен ерегісіп тұрғанын айтты. Боран 22 патрульді полиция экипажы дереу аталған жерге келіп, әлгі қаруланған кісіні ұстады. Ол өзінің серіктесімен қаржы дауын шешу үшін осындай мінез құлық танытуға мәжбүр болдым деп ақталуға тырысты. Ну я вытащил пневмат, просто, короче, хотел шугануть и все. И потом все выкинул. Потом прибежал, мы с ней поговорили, и все. Больше не было. А вот, которые рядом со мной стоят ребята, они вообще не при делах, ни при чем они. Это точно сразу скажу. Күдіктінің көлігін тексеру барысында Алмалы ауданы ішкі істер басқармасының жедел тергеу тобы жүргізуші орнының астынан тіркелмеген қаруды тауып, оны процессуалды түрде алды. Бірақ бұған да ұсталған түсінік беруге тырысты. 27 или 26 июня ночью было. И себя оставили. Да, два европейских гражданина. Европейцы двое выбежали на дорогу, когда я ехал в сторону Каменки пьяный. И они начали материться. Одного я стукнул. Не машиной, а кулаком. Ну, они первые налетели на меня. И у них что-то упало, они убежали потом. Я смотрю, лежит пистолет. Я раз посмотрел, а это такая пневматика. Ну, я положил машину и все. Ұсталғанның шынайы ниеті мен орын алған оқиғаның анық қанығы полиция тергеуінің барысында ашылады. Алматының Жетісу ауданында ірі жол көлік апаты тіркелді. Рысқұлов даңғылының бойында Күдерин көшесінен батысқа қарай қатарынан 11 автокөлік соқтығысты. Оның ішінде жол көлік апатын тудырған қоқыс тасушы жүк көлігі де бар. Полицейлер жинаған материалдарға сүйенсек, жүк көлігі шеткі оң қатармен батысқа қарай келе жатқан. Ең алдымен ол алдында келе жатқан көлік құралмен соқтығысқан. Ол өз кезегінде екпінмен ортаңғы қатарға ұшып барып, тағы бір көлікке ұрылған. Ол да соқтығыстың нәтижесінде өзінің алдындағы машинаға соғылған. Осылай барлығы 10 автокөлік тізбектеліп жиналған. Апаттың нәтижесінде 3 адам жарақаттанды, оның ішінде 2 ер кісі мен қолын сындырып алған бір әйел адам бар. Күрделі жол көлік апатын тергеу амалдарын ішкі істер департаментінің анықтау басқармасы жүргізуде. Осы орайда барлық қажетті сараптамалар жүргізілетін болады. Ал қоқыс тасушы жүк көлігінің тізгінінде отырған жүргізуші оқиғаның орын алуына техникалық ақау себеп болды деп ақталды. Түрксіб ауданының полицейлері түнгі қаладағы балалар жедел алдын алу шарасының аясында өткізіліп жатқан жергілікті рейдтің барысында жезөкшелікпен айналысты деген күдікпен 17 жасар қызды ұстады. Ол қараңғы түнде Сейфуллин даңғылының бойында жезөкшелікпен айналысатын қыздардың қасында жүрген. Сізді үш рет тұрғыдаға доставляли, сол кезде ол жөнінде не айта аласыз? Үш рет доставлять болған кезде ол кезде мен әпкем сағат 4-ке 5-ке дейін жұмыста болады. Мен одан қайын әпкем негізі кілтті тастап кетеді маған үйде. Осы кілтті ұстап үйде отыр, ешқайда бармайсың үйде отыр деп тастап кетеді. Мен одан кейін ол үйде отыр деп кетеді, мен өзім көшеге шығамын. Сөйтем де сол алаңға паркке барып отырамын. Ұстап алып келеді, айтамын не сен үшін осындаймын деп. Сол потому что үйде жалғыз отырамын, қорқамын далада әпкемді күтіп отырамын. Келеді. Сен далада қорқпайсың ба сен? Түсіптің жарығымен отырамын. Кейін анықталғандай бұл қыз жүкті болып шықты. Қазіргі уақытта ол еш жерде оқып жатқан жоқ. Шаһарымызға ол Алматы облысынан келген екен. Бұл жолы инспекторлар жасөспірімді өз жайымен жібермейді. Оның ата-анасын іздеуге кірісті. Сонымен қатар тәртіп сақшылары өсіп келе жатқан жастардың арасында сұранысқа ие болатын компьютерлік клубтарды тексеріп өтті. За 2 дня данной отработки нами было доставлено в УВД Турсибского района 40 несовершеннолетних, которые 4 из них были помещены в ЦАН. Так как они находились в ночное время в городе Алматы, но проживают в области. Алматының Бостандық ауданында түнгі сағат 11:30-да кісі өліміне әкелген жол көлік апаты тіркелді. Наваи көшесінің бойымен оңтүстікке қарай келе жатқан 28 жасар мотоцикл жүргізушісі қайтыс болды. Мотоциклмен бір бағытта келе жатқан Toyota Corolla автокөлігі солға қарай бұрылуға ниеттенген кезде соқтығыс орын алды. Мотоциклдің тізгінінде отырған ер адам ауыр жарақат алғандықтан оқиға орнында жан тәсілім етті. Жол көлік апатына қатысты полиция қызметкерлері қылмыстық іс қозғады. Ресми тергеу жұмыстары жүргізілуде. Сейфуллин даңғылы мен Ақпаев көшелерінің қиылысында орын алған жол көлік апатының нәтижесінде 4 адам жарақаттанды. Олардың қатарында 4 жасар бала да бар. Nissan жеңіл машинасы оңтүстікке қарай бара жатқан. Әзірге белгісіз мәліметтерге сүйенсек, осы шетел көлігінің жүргізушісі жолдың қарама-қарсы бағытына шығып кетіп, Mazda көлігімен соқтығысқан. Оның ішіндегі жүргізуші мен 2 жолаушы дене жарақатын алды. Кішкентай бала да осы көліктің ішінде отырған. Сонымен қатар дәрігерлік көмекке Nissan-ның да жүргізушісі мұқтаж болған.
Орын алған оқиғаның себебін анықтауға полиция қызметкерлері кірісті. Назар аударыңыз, іздеу саламыз. Бостандық ауданы ішкі істер басқармасы 1975 жылы туған Тарасенко Оксана Владимировна мен 2009 жылы туған Тарасенко Эрика Владимировнаны іздеу үстінде. Олар 2013 жылдың 15 сәуірінде кетіп қалып, осы уақытқа дейін оралмаған. Әйел адамның белгілері: бойы 165-170 сантиметр, орташа денелі, беті жұмыр, шашы ұзын қара түсті, ернінің қалыңдығы орташа, мұрны түзу. Баланың белгілері: бойы 90-100 сантиметр шамасында, орташа денелі, беті жұмырлау келген, шашы қысқа, қара түсті, бұйра, мұрны түзу, ерні орташа. Тарасенко Оксана мен Эриканың тұрып жатқан жері жайында қандай да бір ақпарат болса, келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 254-47-02 және 254-47-04. Бостандық ауданының ішкі істер басқармасы 1998 жылдың 7 наурызында туған Ережеп Жансая Мейірбек қызын іздеу үстінде. Ол оңтүстік Қазақстан облысының тумасы, 2014 жылдың 23 мамырында белгісіз бағытта шығып кетіп, із-түзсіз жоғалған. Белгілері: бойы 165-168 сантиметр шамасында, мығым денелі, беті жұмырлау, шашы ұзын, қара түсті, мұрны түзу, ерні орташа. Ережеп Жансаяның тұрып жатқан жер жайында білетін болсаңыз, міндетті түрде келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 254-47-02 және 254-47-04. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 147 қылмыс пен оқиғалар тіркелді, оның 79-ы ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда, 3 сорлау, 6 тонау, 81 өзгенің мүлкін ұрлау, 1 бопсалау, 7 бұзақылық. Қала бойынша 14 жол көлік оқиғасы тіркелді, 19 адам жарақаттанды.